Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен Истаева Ұлыбек. Сіздерге медовый тортының самый точный рецептін бөлісетін боламын. Ең алдымен YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар. Достар, мен ингредиентті мөлшерлердің барлығын описание бөліміне жазып кететін боламын. Медовый торты үшін бізге қажетті заттар: ұн, сливочное масло, қант, сүт, мед, 2 жұмыртқа және де ас содасы мен уксус қажет болады. Бірінші кезекте ыдысымызға қантымызды, 2 жұмыртқамызды, сүт, мед, сливочное масло барлығын салып, бірінші венчикпен араластырамыз. Одан кейін газға осы ыдысымыз сиятындай табаға су құйып қайнатып аламыз. Суымыз қайнағаннан кейін дәл осы дайындалған массаны қолымызға кіргізіп тиетіндей ыстық болғанша араластырып аламыз. Дәл осындай сұйықтық болуы қажет. Одан кейін жарты шайна ложка ас содасын, жарты шайна ложка уксусымызды қосып, бір пиалаға реакция бергенше қасықпен араластырамыз. Одан кейін жаңағы массамызға құйып, тағы да венчикпен араластырамыз. Біздегі массамыздың үстіңгі беті көпіршік болғанша дәл осылай видеода көрсетілгендей араластырып аламыз. Дәл осы сұйықтығымызға ұнымыз бірігуі үшін ұнды 2 бөлікке салып, осылай венчикпен араластырып аламыз. Біз бірінші бөлікті салдық, ендігі кезекте екінші бөлікті салып, тағы да венчикпен араластырамыз. Достар, ескертетін жайт, осылай ұндарымыз ірі болып қалмасын үшін тағы да венчикпен жақсылап араластырамыз. Біздегі масса осындай қою болып шығады. Пергамент қағазына 24 см мөлшерінде сызып алатын боламыз. Одан кейін 3 қасықтан бөліп 4 корж шығаратын боламыз. Біздің корждарымыз бетті теп-тегіс болу үшін осылай жаямыз, қасықтың көмегімен немесе шпательдің көмегімен жайып аламыз. Ендігі кезекте коржымызды 220 градуста 5-7 минут көлемінде пісіріп аламыз. Біздің осындай 4 корждарымыз дайын болды. Кольцомен 22 см формада кесіп алдым. Осындай артылған корждарымызды оқтаудың көмегімен ұнтақтап алып, енді тортымызды жинаймыз. Достар, сіздерге айта кететін жағдай, бұл медовый тортына любой кремді қоссаңыздар да болады. Мен заварной кремді дайындадым, яғни үй жағдайында үйде бар заттармен дайындалатын кремді қостым. Описание бөліміне осы заварной кремнің рецептін қалдырып өтетін боламын. Бұл крем неге сап-сары десеңіздер, бұның құрамында қолдың, яғни үйде тауықтардан шыққан жұмыртқаны қосқан болатынмын. Сол себепті біздің креміміз сап-сары болып тұр. Достар, видеода көрсетілгендей кольцомызға осы медовый тортын жинайтын боламыз. Өздеріңіз қалағандай кремдерін жақып шығасыздар. Мен үстіңгі бетіне ортасын қалдыратындай, яғни ашық болатындай сәндедім. Одан кейін осы ұнтақталған корждарымызды медовыйдың шет жақтарының барлығына әдемілеп сәндеп шығамыз. Торттың оформлениесін өздеріңіз қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. Мен шоколад қойдым. Достар, видео ұнаса еңбегімді бағалап, лайк басып кетіңіздер. YouTube каналыма міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.